Хабарымызды жалғастырамыз. Елордадағы теннис орталығының тәрбиеленушілері бапкерлерінің бірнеше жылдан бергі қорлығына шағымданып отыр. Намысқа тиетін сөздерді айтып қана қоймай, жаттықтырушылар жас теннисшілерді спорттан кетуге мәжбүрлейді дейді олар. Бұған қоса басшылық тенниспен айналысу құнын да өсірмекші. Ата-аналар бұған үзілді-кесілді қарсы. Ал теннис федерациясындағылар болса, орталықтағы талайдан бері созылып келген келеңсіздіктердің анық-қанығын анықтауға енді кіріспекші. Мәселенің мән-жайына қаныққан тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы жалғастырсын. 9 жыл бұрын Дәулет спорт кешеніне ауыстырылған Сәбина Байғали сол кезде бүгінгідей өкінем деп ойламаған. Өзінің айтуынша соңғы 5 жылдықта спортшының жеке бапкері Виталий Павлов әбден қорлық көрсетіпті. Кемсіту, менсінбеу спорттық жарыстардан қалыс қалдырып, жолымды бөгеп отыр дейді жас теннисші. Түрлі турнирлерде жеңіске жетіп алған алғыс хаттары мен медальдары қазір түкке жарамай тұр. Дискриминация, открытый буллинг. Маған және тенниспен айналысатын кейбір балаларға бапкеріміз Виталий Павловтың тарапынан кемсітушілік, ашық қудалау, қоқан-лоқы көрсету бірнеше жылдан бері жалғасып келеді. Шынымды айтсам, шаршадым. Соңғы іріктеу турнирінде менің дәрежемді төменге түсіріп тастады, ал менің жеткен жетістігім көп. Үлкен тенниске бет бұрған өзге балалардың кейбірі де осындай даумен арпалысып жүр. Даудың басы дайрабайдың көк сиыры демекші, әңгіменің түп төркіні ақшада жатыр. Теннис орталығы әуесқой тенниспен айналысатын тұрғындардың ақысын көтермек. Бүгінгі күнге дейін жас теннисшілер спорттық үйірмеге тегін қатысса, енді 120 мың төлеуі тиіс. Ата-аналар бұған қарсы. Жақын арада отборочный группа, отборочный турнир болды. Содан біз не только біздің қызым, менің қызым ғана емес, біраз ата-ананың балдары сол отборочный группадан өтпей қалды. Неге десеңіздер, 120 мың теңге төлесін деп айтты. Почти 10 жыл бойы заниматься етіп жүрген менің қызым. Сонша жыл айналысып жүріп, спортпен неге 120 мың төлеуіміз керек? Теннис федерациясы болса, ата-аналардың іріктеу турнирін өткізі дегені жалған, олардың өкпелеуге еш құқы жоқ деп отыр. Себебі бірнеше жылдан бері балалары тенниске тегін қатысып жүрген. Уақыт өте, спортқа жаңа келгендер де ақысы жаттығудың дәмін тату керек дейді теннис басшылары. Они не согласны с тем, что нужно платить. Ата-аналар балаларының тегін жаттығуға қатыспайтынына наразы. Бұған дейін теннисшілер федерация арқасында тегін жаттықты. 28 қыркүйек пен 1 қараша аралығында іріктеу турнирі өтеді. Сол турнирде кімнің мықты, кімнің тегін жаттыға алатынын көреміз. Бірақ бұл турнирге федерацияға қарсы ата-аналар ғана қатыспаймыз дейді. Теннис пен кәсіби шұғылдану мүмкіндігі тек 18 балаға берілуі керек. Жаттығу ақысын көтеруге мәжбүрміз дейді басшылық. Бапкерлердің жалақысы мен коммуналдық шығын дегендерді соның есебінен өтемек. Сондай ақ спорттық топқа бұрынғыдай 40 емес 18 бала ғана алынатын болған. Қалғандары әуесқой топқа ауысып, бапкермен ақылы түрде жаттығуы керек. Ал жас теннисші Сәбина Байғалидің жеке бапкерін кінәлау мәселесіне келер болса, қазір теннис федерациясында қызметтік тексеріс жүріп жатыр екен. Ішкі тексеру комиссиясының құрамына тіпті психологтар тартылған. Ата-аналар мен балалар мамандармен жұмыс істеуден бас тартыпты. Ал барлық деректердің аққарасын айыру, тексеру екі аптаға созылмақшы. Гүлбақта Қайратқызы, Бағлан Егіліков, Саят Астанов, КТК.